Армысыздар, ардақты ағайын, жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар, студияда Асыл Махметов. Күз тартуы, Алматы облысында дәстүрге айналған ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі жалғасын табады. Бүгін Талдықорған қаласына 16 аудан мен 3 қаладан келген тауар өндірушілер 324 тонна өнім әкелді. Жәрменке сөрелеріндегі ауыл шаруашылық өнімдері ерекше мол, әсіресе жеміс пен көкөніске. Себебі қазір диқандар жаз бойғы ерен еңбектің жемісін жинап алды. Қысқа қамданғандар картоп пен жуаны қап-қабымен әкетті. Барлығы 130 тонна көкөніс саудаланды. Өте жақсы, ярмарка жақсы өтіп жатыр. Бағалары төмен. Біз ризамыз. Алда уақытта да жиі-жиі орталықты өткізіп тұрғанын сұраймыз. Әсіресе осы жағдайда ауыл жерден алып келіп сатып жатқан бізге ыңғай. Базарға қарағанда кішкене төменірек бағасы. Осы да жиі болып тұрса жақсы ғой бізге. Ауылдан арзан бағамен келеді. Жақсы ғой. Ұйымдастырушыларға рахмет. Көп-көп рахмет. Қалалықтар ет, балық, сүт өнімдеріне де қарық болды. Бағалары да қол жетімді. Жергілікті базардан 20%-ға төмен. Облыс басшылары жәрменкені азық-түлік бағасын тұрақтандыру мақсатында ұйымдастырып отырғандарын айтады. Талдықорғанда облысымыздың басшысы Амандық Ғабасұлының тапсырмасымен жәрменке өтіп жатыр. Бұл жылда осы күз айларында өтетін жәрменке бағаны тұрақтандыру мақсатында облыста әлде осындай жәрменкелер ұйымдастырылып жұмыс жасалады. ЕСПК арқылы 200 миллион теңге бөлінді осы бағаны тұрақтандыру мақсатында. Осындай жұмыстар жүріп жатыр. Сүт, ет өнімдерін өңдеумен айналысатын бірқатар кәсіпорындар да тауарларын ұсынды. Айран, қаймақ, ірімшіктің бағалары көтерілмеген. Оған негіз жоқ дейді серіктестік қызметкерлері. Себебі шикізат жергілікті. Сүттер, сметаналар әртүрлі, майлары бар. Содан кейін сыр, сұлыгуниялар сатылады бізде. Көтерілген жоқ бізде баға. Сол біз шикізат өнімдері өзімізден төменгі баға, сол заводтың бағасымен сатылып жатыр. Жәрменке шаруалар үшін де өте тиімді. Балқаш ауданынан келген Гүлнар Мұратбекова мал бордақлаумен айналысады. Ол бір жылқымен сиыр етін әкеліпті. Өнімдерін делдалсыз түске дейін сатып кетті. Жәрменке жақсы ғой. Әкелген етті сатып кетесің. Жылқыны 1300 деп сататырмыз бағасы. Сиырдың бағасы 1050-ден. Арла саны, қабырғасы, омыртқасы араласып 1050-ден саттырмыз. Азық-түлік бағасын тұрақтандыруға бағытталған шаралар жәрменкемен ғана шектелмейді. Облыс басшысының тапсырмасымен Жетісу корпорациясының әлеуметтік дүкендері жұмыс істеп тұр. Онда 33 түрлі тауар төмен бағамен саудалануда. Сонымен қатар барлық аудан қалаларда сауда орталықтары мен базардағы бағаны қадағалайтын арнайы штаб бар. Меруерт Мұратқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Ұлы Жібек жолы қайта жаңғырды. Қазақ елінің Қытаймен шекараласатын шығыстағы қақпасына достық және ынтымақтастық керуені келіп жетті. Шығыстағы көршіміз бұл шараны Қазақ хандығының 550 жылдығына арнаған. Керуен қазанның 9-ына дейін Жамбыл облысына жету тиіс. Шетелдік қонақтарды Қорғас бекетінен Алматы облыс әкімінің орынбасары Бақтияр Өнербаев бастаған делегация күтіп алып, сый құрмет көрсетті. Достық керуені орталық Қытайдан келеді. 20-дан аса түйемен 15 автокөлікке мінген керуенішілер күніне 20 шақырым жол жүреді. Қазақ-Қытай шекарасына дейін 4000 шақырымды басып өтті. Ұзақ сапардан келе жатқан меймандарды Жетісу жұртшылығы сән салтанатпен қарсы алды. Театрландырылған көрініс қойып, ән мен жырдан шашу шашты. Керуеннің жолда келе жатқанына бір жылдай болды. Делегацияның құрамында Қытайдың мәдениет танушы ғалымдары бар. Мамандар сіздердің мәдени салт-дәстүрлеріңізді зерттемекші. Сондай Қытай халқының мәдениетінде насихаттайтын болады. Осылай көршілес мемлекеттердің мәдени дамуына, сондай сауда-экономикалық тұрғыдан өркендеуіне үлес қоспақшы. Орталық Қытайдағы Шэнси провинциясы Қытай шайының отаны саналады. Атап айтқанда, Идзеву шайы әлемге танымал. Тарихы сонау 14-ші ғасырдан бастау алатын сусын түрі заманында Жібек жолы арқылы күллі Еуропаға жөнелтіліпті. Қытайлық шай өндірушілер бүгінде осы дәстүрді жаңғыртпақ ниетте. Бұл жолғы керуенге жарты тонна шай артылған. Олар өздері аялдаған елді мекендерде халыққа шайды тегін таратпақ. Алғаш болып оның дәмін Жаркент жұртшылығы татты. Бұл шайдың емдік қасиеті өте зор. Ағзан тазылайды. Қан қысымын қалыптастыруға көмектеседі. Көк шай секілді. Бірақ дегенмен де түрі мен дәмі өзгеріп кетеді. Біз алдағы уақытта Қазақстанда арнайы шайханалар ашсақ па дейміз. Айта кеткім келеді, сіздер керуенді өте жақсы қарсы алдыңыздар.
Улы Жібек жолымен алғашқы керуен былтыр жүріп өткен болатын. Экспедицияның сапары сәтті аяқталды. Екел достастығы үшін бірталай нәтижеге қол жеткізілді. Осыдан кейін Қытай тарабы керуенді қайта жасақтап, екінші мәрте жолға салды. Алдағы уақытта тағы бірнешеуін жөнелту ойда бар. Тіпті қазақ жері арқылы алыстағы Еуропаға аттандыру жоспарланып отыр. 2100 лет назад. Осыдан 2100 жыл бұрын алғашқы Қытай елшілері Жібек жолымен жүріп өткен. Ол атақты Жанвей болатын. Ал Шэнси туралы ұзақ айтуға болады. Оны 13 императорлар династиясы Қытайдың астанасы деп бекіткен. Керуендегі тарихшылардан, мәдениеттанушылардан талай жайтқа қанығуға болады. Жемістің төресі саналатын алма осы біздің Орталық Азиядан Шэнсиге дәл осы Жібек жолымен жеткізілген. Бүгінде провинция алма бақтарымен дүрілдеп тұр. Қазір мыңдаған жылдар бұрын басталған байланыс қарқын ала түсті. Оны жақында ғана кездескен екі мемлекет басшысы да қуаттап растап отыр. Болашақтағы жоспарлар тіптен ауқымды. Қытайдан келе жатқан керуен Панфилов ауданында 4 күн аялдайды. Осы уақыт аралығында қонақтар өңірдің ерекшелігімен, көрікті орындарымен, мәдени құнды ескерткіштерімен танысады. Көліктерін белін суытып тынығады. Одан соң қайта атқа қонып, Жетісу жері арқылы Жамбыл облысына бет түзейді. Керуен жолай 30 елді мекенге тоқтап, қазан айының басында Таразға жетеді. Қарлығаш Қайыпбекова, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Жұрт арасында салафиттер деп аталатын діни ағымға қалай тосқауыл қоюға болады? Олардың жетегіне ерген жастарды қалай арашалаймыз? Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы мен облыс әкімдігі Жаркентте кеңес өткізіп, осындай өткір сауалдарға жауап іздеді. Дін тәрбие құрал деп аталған жиынның Жаркент аймағында ұйымдастырылуы тегіннен тегін емес. Мамандардың мәліметіне сенсек, салафиттердің тұзағына түскен азаматтар бұл өңірде көптеп кездеседі. Сондықтан жат пиғылды топтардың қарапайым азаматтарды азғыруына жол бермеу керек, дейді мамандар. Бас қосуға облыс әкімінің орынбасары Бақтияр Өнербаев төрағалық етті. Сонымен қатар облыстағы барлық аудан әкімінің идеологияға жауапты орынбасарлар шақырылған. Бақтияр Өнербаев аудан әкімдіктерге халықтың діни сауаттылығын арттыруға арналған шараларды жиі өткізіп, әсіресе жастармен жұмысты жетілдіруге тапсырма берді. Ал дін қайраткерлері имамдардың жұмысын жүйелендіру туралы ұсыныстар айтты. Мешке келген жұртқа дәстүрлі дін мен түрлі ағым секталардың аражігін ажыратып алуға қатысты кеңестер айтылсын десті. Бүгінде Алматы облысында 557 діни ұйым тіркелген. Елбасымыз өзінің бір сөзінде айтады. Мынау деструктивті ағымдармен күресеміз деп жүріп, өзіміздің дәстүрлерімізбен күресіп қалмайық, дейді. Расына келген кезде біз қазір мынау экстремизм, терроризм деп жар салып, солардың барлығымен күресіп жатып, өзіміздің дәстүрлі атамыздан, бабамыздан жалғасып шыққан дінімізбен де кейде күресіп қалған жайымыз бар. Кейде біздер ата-аналар баламызды мешітке жіберуден қорқамыз. Біз бала шағамызды мешітке имамдардың дәрісіне жіберуден қорықпауымыз керек. Егер біз оларды мешітке имамдардың дәрісіне жіберуден қорққан сайын, олар адасушылыққа жақын болады. Неге? Өйткені ақ деген түсті білу үшін қара деген нәрсені білу керек. Жамандықтың не екенін білу үшін жақсылықты білу керек. Сол себепті біздер қазір қанша-қанша жерлерді аралап жүрміз. Бірақ мынау осы түрмелерді араласақ та, осы біз бір имамның артында жүріп, имамның сөзін естіп жүріп адасып кеттік деген адам жоқ. Көшеден жүрген, көшеде кездескен, ғаламтор арқылы тіл табысқан адамдар арқылы адасушылыққа жолдар болып жатыр. Хабарым жалғастырамыз. Аймақтарды жаңғырту 2020 бағдарламасы Жетісу жерінде қарқынды жүргізіліп жатыр. Мемлекеттік бағдарлама бойынша бүгін Талдықорғанға жақын орналасқан Еңбек ауылында мәдениет үйі ашылды. Аты мәдениет үйі болғанымен бұл орталықтың атқаратын функциясы сан алуан. Мұнда 80 орындық мәдениет үйі ғана емес, ауыл халқына қажетті мекемелердің барлығы шоғырланған. Дәрігерлік бөлімше, учаскелік полиция мен ветеринарлық пункт орналасқан. Сонымен қатар ауыл жастары да назардан тыс қалмады. Олар үшін арнайы спорт клубы, жаттығу залдары мен кітапхана ашылып отыр. Ескі ғимаратты жаңартып, түрлі құрылғылар сатып алуға қалалық бюджеттен 23 миллион теңге бөлінген. Мәдениет үйі ауылда жақсы ғой. Бұрын бәрі мәдениеттен, әдебиеттен басталады. Мәдениет дегеніміз адамның тәрбиесі. Мұнда келіп, кітапханасына отырып, кітап оқыса, болмаса мәдениет үйінде ақсақалдар, үлкен адамдар жиналып бір бас қосып, өздері шахмат ойнап, ой ойнап, болмаса жай ғана әңгімелескеннің өзі өте бір ғанибет қой. Мына ауылда басқа ештеңке жоқ. Мынаған біз өте қуаныштымыз. Шын ниетімізбен қуаныштымыз. Үлкен рахмет.
Бірлік бар жерде тірлік бар. Ал билік пен бизнес біріксе елдің берекесі кіреді. Қаратал ауданының әкімдігімен жергілікті кәсіпкерлер осында терең түсінгендіктен бірлесе қимылдап аудан экономикасын өрге сүйрек біледі. Талдықорғанға тақау орналасқан өңірдің басшылары кәсіп қыламын деген азаматтың бетінен қақпайды. Керісінше жолын ашып қолғабыс етеді. Кәсіпкерде аяғынан нық тұрып алған соң елге пайдасын тигізеді. Салық төлеп аудан қазынасын толтырады. Қарапайым жұртты жұмысқа тартып жағдайын жасайды. Ауданға барып іскер азаматтармен сұхбаттасып қайтқан тілшіміз толықтырады. Жетсу жеріндегі шаруаға қолайлы кәсіпкерліктің кез келген түріне ыңғайлы ауданның бірі Қаратал. 80 жылдық тарихы бар өңірде 2000-нан астам шағын және орта бизнес нысаны жұмыс істейді. Олардың дені осы күнге дейін түрлі бағдарламалар бойынша мемлекет бөлетін несиелерге ие болды. Мәселен, Алматы облысының әкімдігі мен даму кәсіпкерлікті қолдау қоры ил қараталдық кәсіпкерлерге 100 миллион теңге бөлген. Бұл қаражатқа қол жеткеннің бірі Ласов жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жеңілдетілген несиенің арқасында кәсіпорынның тауар өндіруі ұлғайып, қосымша жұмыс орындары ашылды. Үкіметтің региональный поддержкасы бойынша бизнесқа 6,5% жеңілдетілген несие алдық. 8 миллион теңге. Адам саны бізде 35-ке шейін жетті. Бұрын 25 адамдай болған. Бұл серіктестіктің құрылғанына 8 жыл болған. Негізінен құрылыс материалдарын шығарады. Тәулігіне орта есеппен 600 құм кірпіш өндіреді. Кәсіпорын жетекшілері үкіметтік қолдаудың көмегімен өндіріс көлемін арттыруды көздейді. Келешекте осындай программамен тағы да кредит алып, оборудование алып, фундаментный блок жасауға және де тротуарный плитка жасайтын өзімізде цех ашып, арғарай жалғастырайық деп жатырмыз. Алматы облысында бүгінде аймақтық даму бағдарламасы бойынша 20-дан астам кәсіпкер жеңілдетілген несие алған. Оларға берілген қаржының жалпы есебі 600 миллион теңге көлемінде. Мұрат Мұқашұлы, Тимур Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Қаратал ауданынан. Венгриядағы келімсектер мәселесі шешілді. Ал Sony компаниясы жүргізушісіз басқарылатын көлік шығармақ. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Австрия және Германия билігі Венгриядағы босқындарды қабылдауға келісті. Үш мемлекеттің үкімет басшылары ақылдаса келе осындай шешім қабылдаған. Осы ретте Венгрия билігі келімсектерді жеткізіп салу үшін 100-ге жуық автобус бөлген. Алайда босқындар саны көп болғандықтан кейбірі шекараға жаяу бет алған. Айта кету керек, бұдан ертерек Венгрия астанасының билігі халықаралық темір жол қатынасын тоқтату туралы шешім қабылдаған болатын. Ауғанстанда соңғы бір аптада 300-ден аса мектеп оқушысы уланып ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлердің айтуынша 9 бен 18 жас аралығындағы науқастардың неден уланғаны белгісіз. Оқыстан опық жеген олар Герата қаласындағы мектептердің оқушылары болып шыққан. Жергілікті билік мәліметінше қыз балаларды әлдекім қасақхана улаған. Алдын ала болжам бойынша бұл қыздардың оқу оқып білім алуына қарсы топтардың әрекеті болуы әбден мүмкін. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Sony компаниясы жүргізушісіз айдалатын көлік шығармақ. Осы реттен компания президенті Казуо Хирай былай деді. Көлік өндірісін игере алатынымызға әбден сеніміміз болған кезде темір тұлпарларды шығарумен айналысатын боламыз. Енді компания смартфондармен қатар көліктерде қолданылатын видеосенсорларды шығаруда. Топтаманы дайындаған Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Бокстан Азия біріншілігінде ел құрамасы 5-6 жүлдемен бірінші орын алса, Астана велокомандасы байрақты бәсекеде жоғары нәтиже көрсетті. Ал Алматыда су добынан әлем біріншілігі басталды. Спорт әлеміндегі жаңалықтармен тілшіміз таныстырады. Олжас Сәттібаев, Данияр Елеусінов, Әділбек Ниязымбетов, Василий Левич және Иван Дычко Таиландта өткен Азия чемпионатында топ жарды. Сонымен қатар Закир Сафиуллин күміс және Қайрат Ералиев қола жүлдеге қол жеткізді. Естеріңізге сала кетейік, 2013 жылы Йорданияда өткен Азия чемпионатында ел құрамасы 7-6 иеленген болатын. Вуэльта велобайгесінің 11-ші кезеңінде Астана командасы табысты өнер көрсетті. Испаниялық Микель Ланда кезең жеңімпаз атанса, мәре сызығына екінші болып Фабио Ару жеткен. Сөйтіп маңызды кезеңде белсенген астаналықтар басқа қарсыластарының алдын орап кетті. Фабио Ару өткен жылы да Вуэльта көпкүндігінде жоғары нәтиже көрсеткен еді. Екі кезеңде жеңімпаз атанған италиялық спортшы жарыс қорытындысы бойынша жалпы есепте 5-ші орыннан көрінген болатын. Алматыда су добынан 20 жасқа дейінгі спортшылар арасында әлем біріншілігі басталды. Осыған дейінгі бәсекеде 14-ші сатыдан көрінген ел құрамасы бұл жолы үздік сегіздіктің қатарына кіруді көздеп отыр. Әлем чемпионатының шымылдығын Черногория мен Мысыр құрамалары ашқан болатын. Тартысты ойында еуропалықтар 14-1 есебімен басым түсті.
Ильяс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде Алматы облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен салауатты өмір сүру салтын қалыптастыру орталығының мұрындық болуымен республикалық денсаулық фестивалі акциясы ұйымдастырылды. Биыл бұл дәстүрлі шара салауатты өмір салтын ұстан атты ұранмен өтті. Игі шара елімізде 1999 жылдан бері үзбей өткізіліп келеді. Қыркүйек айында қалыс фестивальға қатысушылар қатары көп. Мұнда еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін келіп, шынығып қайтуына барлық жағдай қарастырылған. Біз деген мақсатымыз, біздің тәуелсіз Қазақстанда ең бірінші жастардың денсаулығы, келе жатқан жас ұрпақтың денсаулығын нығайту, өз денсаулықтарын көңіл күйлерінің аудару мақсатында. Және де біздің тәуелсіз мемлекетімізде әрине тәуелсіз жастарымыз мықты денсаулық келсе, біздің мемлекетіміз мықты болады деген сөз. Шараға жоғары және арнайы оқу орындарының білімгерлері қатысты. Студенттер жүгіру, секіру секілді бірнеше спорт түрімен өзара сайысқа түсіп, дене жаттығуларын жасады. Өзім армрестлингпен көп жылдан бері айналысып келе жатырмын. Жолда достарымның бәрі осындай спортты серік тұтқандар. Яғни бұнда көптеген осындай жаңадан достар табылып, яғни салауатты өмір салтын ұстануға бастан бас осындай бір мереке болып табылып тұр. Осындай мерекелер көптен болса екен деп ойлаймын. Акция барысында дәрігерлер тегін кеңес беріп, қауіпті аурулардың алдын алуға арналған парақшалар таратты. Жиналғандар таза ауада сергіп қана қоймай, салауатты өмір салтына байланысты көптеген пайдалы ақпаратқа қанығып қайтты. Мұрат Мұқашұлы, Ержан Есен, Жетісу телеарнасы. Тілшілеріміздің бүгінгі әзірлеген жаңалықтары осымен тәмам. Эфирде келесі кездескенше.